Бір адамның кім екенін білгің келсе, қолына билік бер. Өгізді өрге салма, қанатың талар. Наданға көзіңді салма, сағың сынар. Досыңа өтірік айтпа, сенімің кетер. Дұшпанға шыныңды айтпа, түбіңе жетер. Ақымақ кісіні мақтасаң, ақылынан айырылады. Ақылды кісіні мақтасаң, көп ойланады. Біреудің ақымақтығы бізді ақылды етпейді. Ақымақ болып туылу ұят емес, ақымақ болып өлу ұят. Ақылды адам үйренуді, ақымақ үйретуді жақсы көреді. Ақылсыз адам мәуесіз ағаш секілді. Саусақ аспанға көтерілгенде, ақымақ сол саусаққа қарайды. Өз сырыңды айтып қою ақымақтық. Ақымақ адам өз тілін тыя алмайды. Мақтау және жаланы бейжай қабылда. Ақымақпен ерегіске салынба. Ақымақты мақтасаң, қуанады. Өзін сыйламайтын адам бақытсыз. Алайда өзіне толықтай көңілі толатын адам нағыз ақымақтың өзі. Өзгеге иә дер алдыңда, өзіңе жоқ демейтініңе сенімді бол. Ашулы кезіңде шешім шығарма. Әрқашан адал, шыншыл болыңыз. Сонда өзгелер алдында құрметті боласыз. Есіңізде болсын, сізге берілген уақыт шексіз емес. Сондықтан оны ақылмен пайдаланыңыз. Қандай да бір жетістікке жеткіңіз келсе, дәл бүгінгі күннен бастаңыз. Жетістікке жетудің үш құпиясы: басқалардан көп білу, өзгелерден көп жұмыс істеу, басқаларға қарағанда аз нәрсе күту. Ақылды ісіне сенеді, ақымақ түсіне сенеді. Ақымақтың екі белгісі бар. Бірі өзіне пайдасы жоқ нәрсені әңгіме қылуға бейім тұрады. Екіншісі сұрамаған адамға ақыл айтады. Адамның айырмашылығы жас мөлшерінде емес, ақылының деңгейінде. Еріншекке есікте асу көрінер, жалқауға бұлтта жүк көрінер. Жасында тырысқанның қартайғанда қуанышы көп болар. Ақымақ адамның мынандай екі белгісі бар. Өзіне пайдасы жоқ нәрсені сөз ету, өзі білмейтін нәрсеге мұрнын тығу. Ақымақтың қалтасы қалыңдаған сайын иманы жұқара түседі. Жеңу ақымақтың ісі. Жеңу емес, сендіру керек. Даңққа лайық іс міне осы. Ақымақтың ұстазы сөз емес, бақытсыздық. Өзінің ақымақ екенін түсінген ақымақ ақымақ емес. Адам баласына келетін кез келген ауыр қайғы болмашы нәрселерден басталады. Ұлы істерде дәл солай, кішігірім істен бастау алады. Аяқтан сүрінген тұрып кетер, тілінен сүрінген құрып кетер.